Дәл қазір күрес мамандары мен балуандар аң-таң, көбісі сең соққандай күйде. Сейсен бүгіні кешкісін осы суыт хабар тарағалы күрес саласы күрсініп тұр. Әсіресе олимпиада ойындарынан алтынды күреп алып жүрген елдердің өкпесі қара қазандай. Күрестің ықылым заманынан бері жауынгерлік өнер екені. Сонау көне олимпиада ойындары бағдарламасындағы санаулы спорт түрлерінің бірі осы күрес болғандығы да айтылуда. Күрестің жазғы олимпиада ойындары бағдарламасындағы кепілді 25 спорт түрінің қатарына алынбауына не себеп? Бұған нақты себеп айтылмай отыр. Халықаралық олимпиада комитетінің біздің мынау дүниежүзілік күрес қауымдастығының филаның президентіне жасаған ұсынысы, ол енді бәріміздің басымызға сыймайтын шаруа деп түсінуге болады. Енді айта кететін болсақ, біздің еліміздің күрес федерациясының біздің ресми түрде өзіміздің айтатында сөздеріміз бар. Өйткені бұған жол беру бізге өте қиын болады. Сондықтан бұған енді жол бермейміз деп ойлаймыз. Өйткені қолымыздан келгенше. Енді күрес түрлеріне бейсбол, карате, ушу, ролик спорты, шыңға өрмелеу, сквош және вейкбординг сынды спорт түрлерімен қосымша жалғыз орынға таласу керек. Енді осы 8 спорт түріне Халықаралық олимпиада комитетінің мамыр айында Санкт-Петербургта өтетін мәжілісінде өздерінің олимпиада бағдарламасына енуіне лайық екендерін дәлелдеулері керек. Нақты шешім 2020 жылы олимпиада ойындарының бағдарламасына қай спорт түрі қосылатындығы Халықаралық олимпиада комитетінің 42 айында Буэнос-Айресте өтетін 125-ші сессиясында мәлімденеді. Ал оған дейін осы 2-3 айда күреске өз болашағы үшін белді бекем буып күресуге тура келеді. Филаның президенті дүниежүзілік күрес қауымдастығының Рафаэль Мартинетти де өзінің бар қолын, білімін салып осы күрес түрлерін осы олимпиада бағдарламасына қалдырады деген сенімдеміз. Қазақта әр нәрсенің қайыры бар деген аталы сөз бар. Күрестің басына осындай күн туып, жағдайының тығырыққа тірелу тек жақсылықпен тәмамдалады деп сенеміз. Әлі солай болуына тілектеспіз, өйткені күрес өнері бізге жат емес. Біздің де қазақ күресі деген төл өнеріміз бар. Олимпиада ойындарынан жүлдені Ресей ұқсап күреп алып жүрмесек те, бұйырғанына тоқмейілсіп, күзеп алып жүрміз. Біздің федерациямыздың атынан әрине біз жаңағы МОК-қа біз өзіміз хатымыз дайындап жатырмыз, өзіміздің лебіздерімізді білдіретін. Және де дүниежүзілік күрес федерациясы ФИЛА-ның атына, президентінің атына хаттарымыз жолдамақшымыз. Өйткені күрес біздің елімізде бетке ұстар спорт түрлерінің бірі, қалымызға сіңген спорт түрлерінің бірі. Жалпы Халықаралық күрес федерациясының ФИЛА құрамына 180 мемлекет кіреді. Солардың бірсыпырасында белдесу өнерінің ұлттық түрлері бар. Бұл дегеніңіз үлкен шаңырақ. Енді күресте төрешілер қара қылды қақ жарып, әділетті болып, олимпиада ойындарында бір аймақтың балуандары көптеп, елдердің атынан сынға түсіп, тез арада басқа елдің азаматы болып шыға келетіндігі жойылады деп сенеміз. Мақсат Раджұлы, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.